Сәлем, достар, мен Есен Ербол. Бүгін сіздерге ағылшын тілін қалай тез үйренуге болады? Жеке сайтыма кірдім. Төбесінде қазақ, ағылшын, ағылшын, қазақ тілдеріндегі онлайн тілашар. Бұл жерде де сілтемесі тұрады сайттың. Қазақ, ағылшын, ағылшын, қазақ тілдеріндегі онлайн тілашар. Бұл онлайн, сосын офлайн нұсқасында жасалған, яғни Қазақстан тіл зерттеу институтының тапсырмасымен 2017 жылы жасап шықтым. Бұнда 66 тақырыптан, яғни 66 мазмұндықты қамтиды. 7000 сөйлем сөз бар. Аудио сабақтар. Басында қазақшасы, сосын астында ағылшыншасы. Мысалы, әртүрлі мазмұндар қамтылған. Мысалы, төлеу, мақтау айту, байланыс, кітаптар, киім-кешек, ұшақта. Біреуіне кіріп көреміз. Бұл жерде қазақша тақырыптар, ағылшынша тақырыптар, сосын дыбысталуы, тыңдау. Ұшақта. In the plane. 64 А орны қай жерде? Where is the seat 64A? Өте қолайлы. Компьютерден осы онлайн нұсқасын тегін үйренулеріңізге болады. Киім-кешек. Киім-кешек. Clothing. Анау, ана тұрған. Жейдені көрсетуіңізді өтінемін. Please show me that shirt. Иә, достар, егер ағылшын тілін үйренгіңіз келсе, осы сайттың сілтемесін төмендегі видео астына қалдырып кетемін.